Облыс бойынша 700-ге жуық медицина саласының қызметкері бір реттік төлем алу үшін өтінім түсірген. Төлем тек індеттің ілмегіне іліккен ауруларға ем-дом жасау кезінде ауру жұқтырған ақжелеңдерге төленеді. Төлем төлеу жолдары туралы әріптестеріміз біліп қайтты. Әлемді жайлаған коронавирус жұқпасының бірінші толқыны кезінде медицина саласының қызметкерлеріне оңай соқпағаны жасырын емес. Күн сайын жедел жәрдем станциясының диспетчерлік бөліміне мыңдаған шақыртулар түскені анық. Осы станцияның қызметкері Айдос Жүсіпқалиев жаман ауруға шалдыққан тұрғындарға көмек қолын созған дәрігерлердің бірі. Ол 9 жылдан бері жедел жәрдем станциясында қызмет етіп келеді. Ковидке қарсы күресте өзі де ауруға шалдығып емделіп шыққан. Я не скажу, что это было. Пандемия кезінде әрине қиындықтар болды, бірақ біз осы мамандықты таңдағандықтан антымызға берік болдық. Уақытпен санаспай сырқат жандардың жанына шипа іздедік. Шақыртулар өте көп болды. Айдос Жүсіпқалиев өз ұжымындағы 34 әріптестерімен бірге 2 миллион теңге бір реттік төлем алған. Бұл төлем індетпен күресте уақытпен санаспай жұмыс істеген ақжелеңділерге берілді. Бұған қоса пандемия кезінде осы жаман індетке шалдығып қайтыс болған дәрігерлерге 10 миллион теңге көлемінде төлем төленген. Выплаты были. Облыс бойынша 491 медицина қызметкеріне ережеге сай қосымша төлем төленді. Олардың бәрі де індетке қарсы адал күрестің үлгісін көрсеткен ақжелеңділер. Төлем төлеу ережеге қайшы келетін 207 медицина қызметкеріне бір реттік төлем берілген жоқ. Оның себеп салдары да көп. COVID-19-ға қатысы жоқ дәрігерлердің төлем алуға өтініш түсіргендері де кездесті. Біз тек заң жүзінде арнайы комиссия шешімімен ғана жұмыс істеуге тырыстық. Бүгінгі таңда облыстық денсаулық сақтау басқармасына өңіріміздің медициналық ұйымдарынан әлі де өтінімдер түсіп жатыр. Төлем төлеу ережеге сай арнайы құрылған комиссияның шешімі арқылы бөлінетін болады. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбай, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.